Профильді растау үшін профиль қойындысын ашып, төменгі жағындағы «Растау» батырмасын басыңыз. Тіркеу бөлімі немесе eGov мобильді азаматтар базасы арқылы растау тәсілін таңдаңыз. Тіркеу бөлімі арқылы растауды таңдаған кезде профиль автоматты түрде расталады. Егер сіз көрсеткен телефон медициналық картадағы телефон нөмірімен сәйкес келсе және бұл нөмір сіздің емханаңыздың дерек қорына уақытылы енгізілсе. Егер профиль расталмаса, медициналық картадағы нөмірді қосу үшін тіркеу бөліміне өтіну қажет. Емхана қызметкері медициналық картаға телефон нөмірін енгізгеннен кейін профильді растауды қайталау қажет. Егер мобильді азаматтар базасында ЖСН және ұялы телефон нөмірі тіркеу кезінде көрсеткен деректермен сәйкес келген жағдайда, мобильді азаматтар базасы арқылы растауды таңдаған кезде профиль автоматты түрде расталады. Егер профиль расталмаса, жоғарыда көрсетілген нұсқаулыққа сәйкес мобильді азаматтар базасы арқылы растау үдерісінен өту қажет. Мобильді азаматтар базасында тіркеу туралы хабарлама алғаннан кейін Дамумед мобильді қосымшасында профильді растау рәсімін қайталаңыз.